Елімізде мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған протездер қалай жасалады, оны кім әзірлейді, және осы протездердің қандай түрлері бар, оны қандай жағдайларда қолданады. Осы салада жүрген жас мамандарға мемлекет тарапынан қолдау бар ма? Бүгінгі бағдарламамызда осы тақырыпта қаузайтын боламыз. Ассаламу алейкум, эфирде ғылым, бізбен бірге болыңыздар. Айман Ботабайқызы Қазақстанның атынан шетелдік көрмелерге қатысып жүрген алғашқы кибермодель. Туғаннан бір қолы толық жетілмеген, білектен шектелген кейіпкеріміз протездердің бірнеше түрін пайдаланған. Жасанды қолдың прототиптерімен жақсы таныспын, дейді ол. Менің алғашқы протезім косметикалық үлгіде болатын. Оны маған мемлекет бөлді. Протез резинкеден жасалғандықтан өте ыңғайсыз болатын. Қолды терлетіп, тез ластанып кететін. Кейін одан бас тарттым. Негізгі арманым бионикалық протез алу еді. Оны Минск қаласында жасап шығаратынын білмедім. Кейін өндіруші компаниямен хабарласып, екі жақты келісім негізінде протезге қол жеткіздім. Мен олардың брендін таныстыратын адам болып келістім. Компания өкілдері өз кезегінде маған протезді тегін берді. Кейін мен бұл брендтің ресми өкілі ретінде бірнеше көрмелерге қатыстым. Қазір Қазақстанда жылына 300-ге жуық адамның аяқ қолдарына ампутация жасалады. Өкінішке қарай, бұл құрылғылар мүмкіндігі шектеулі адамдарға қозғалыстың барлық түрін жасауға аса ыңғайлы емес. Қазір елімізде 14 мың адам протезге мұқтаж. Жалпы протез қалай жұмыс істейді десек, ол ойлау жүйесі арқылы, дәлірек айтсақ, мидан шыққан белгіге әсер ететін бұлшық ет арқылы басқарылады. 20 функциядан аса қимыл жасай алатын протезбен есік тұтқасын ашуға, тамақтануға, компьютер пернетақтасына теріп, тағы басқа да заттарды басқаруға болады. Басқа версиялары қарағанда 5 саусағы протездер көрінеді, жақсы көрінеді, бірақ та кішкене ыңғайсыз адамдарға қолдануға, сол күнде бір кішкентай заттарды, үлкен заттарды ұстауға, мысалы есікті ашуға, иә, онымен жұмыс жасауға болады, бірақ та кішкене ыңғайсыз. Басқа версиямыз, қазір жаңа версиясы, ол перчатка үстіне кигізіледі, енді адам қолына құсайды сол протезі. Бұл Мәуленбек Тұрғанов. Ол бар болғаны 24 жаста. Нұр Отан партиясы өткізетін Нұринтех республикалық инновациялық жобалар байқауының жеңімпазы. Еліміздің алғаш рет бионикалық протез жасап шығарған жас өнертапқышы болып табылады. Протез дайындау туралы ойын жүзеге асыру үшін Мәуленнің жарты жылы кетіпті. Кейіпкеріміз қолда түгелдей өз бетімен жасап шыққан. Ол есептеу техникасы және бағдарламалық жасақтама саласын бітірсе де, роботты жасауға ешкім үйретпегенін айтады. Бірінші прототиптерде біз 5 саусақтармен 5 саусақтында моторларды, әр саусағына мотор қойдық. Содан кейін протездерді адамдарға қойып көрдік, қандай минустер, сол жаман жағынды көрдік. Содан кейін біз бір жестті протезді жасау бастадық. Жас маман өзінің туындысы туралы қарапайым түрде айтып отырғанымен, бұл істің артында үлкен еңбек жатыр. Жасанды қолда өндіріп шығару үшін ол медицина саласын зерттеп, ортопедия бағытын кеңінен оқыған. Бұдан басқа математикалық білімде жоғары болу керек. Оған компьютермен бағдарламалауды қосыңыз. Кейіпкеріміз ең алғаш протез жасау үшін арзан материалдарды Қытайдан алғанын да жасырған жоқ. Алайда қазір бағасына қарамастан сапалы материалдарды ақш, Ұлыбритания сияқты технологиясы дамыған мемлекеттерден алдырып отыр. Мәулен қазір барлық бионикалық протездерді мемлекеттік гранттар есебінен жасап жатқанын тілге тиек етті. Біз Ресейден, Германиядан курстарды өтіп, кішкене үйрендік өзіміз, қиын кішкене болды сол жағынан, медицина жағынан. Енді бізде сотрудниктарымыз бар, олар өздері сол білет қалай жасауы, мысалы сол гильзаны, ішкі гильзаны жасауы үйренді. Ал электрониканы және программирование мен білдім. Бірақ та осында инженерияда конструкциясы бар, сол қолдың мысалы қалай жасауға, нагрузканы санау, бәрін кішкене тағы да үйреніп керек болды.
көбінесін өзіміз жасаймыз, аддитивный технологияны қолдап, сол 3D принтер, бірақ та моторларды мысалы және электроника компоненттерді сатып аламыз. Платаны заказға беріп, олар бізге жасалады индивидуальный заказбен. Ал енді сол гильзаны углеволокномен карбон арқылы жасаймыз. Карбоннан ішкі гильзаны біз немецкий компаниядан термалин деген материал сатып аламыз. Және өзіміз де жасаймыз сол гильзаны. Ол өткені индивидуальный болып жасалады. Мысалы, қазір біз әр қолды разработка жасаймыз. Сол разработка 4-6 ай өтеді сол жасалған. Енді бізде сол версияны бітірген соң, біз сол копиясын 2-3 күнде жасай аламыз. Бірақ та сол ең қиыны разработкасы, жаңадан бәрін істеп, расчеттарын санап бәрін. Электромеханикалық протез қолдағы бұлшықет тамырлармен байланысу арқылы жұмыс істейді. Оны ауыстыру мен басқару өте көп уақыт алады. Ал Мәуленнің бионикалық протезі сенсор арқылы басқарылып, қолда еркін қимылдатады. Компьютерлік алгоритмдер құрылғыдан алған электрлі сигналдарды жүйке тамырына жеткізіп, затты сезінуге мүмкіндік береді. Бұл бионикалық протездер 20 шақты қызмет түрін атқара алады. Жасанды қол арқылы ең қажетті қызметтерді атқаруға болады, яғни қолды ашып жұму, құрал сайманды ұстау және басқаруға келеді. Бұрынғы версиямыз сол жерде 5 мотор орналасқан, енді әр саусағына бір мотор. Моторы линейный болып тұр, олар тартса, саусағы жабылады, мысалы, сондай. Қолда солай бұрылады, мысалы, бұлай бұрылады. Енді корпусы углеволокнодан жасалған, карбоннан өзіміз жасадық. Ішінде аккумуляторлар бар, адам оны ауыстыра алады. Протездердің де түр-түрі болады. Олар ішкі және сыртқы болып бөлінеді. Мәселен, 7-де жастағы азаматтар көбінесе тізенің бүгілуіне шағымданып, ауырған сүйекті жасандыға ауыстырады екен. Медицина мамандарының сөзінше, қазір елімізде осы тектес операциялар жиі жасалады. Наши больницы проводятся. Біздің ауруханада буын операциялары жиі жасалады. Жылына кем дегенде 600 ота өткізіледі. Көбінесе азаматтар жамбас пен тізе ауруларына шағымданады. Протездердің өзіне келсек, олар цементті және цементсіз болып екі түрге бөлінеді. 7 жастағы адамдардың сүйектері осал болатындықтан цементті түрі көбіне сол кісілерге салынады. Протездер кәдімгі сүйек формасын қайталайды. Енді диаметрі, ұзындығы мен қалыңдығының бәрі стандарт бойынша дайындалған. 0-ден 10-ға дейінгі модельдер қатары бар. Әр адамға сүйек пішініне сай протез таңдалады. Кез келген дүние секілді протездердің де қолданыс мерзімі болады. Сүйек сүйекке сүйкелетіндіктен майсыз жүрген көлік қозғалтқышындағы бөлшектер сынған сияқты буындар да сырқырай бастайды. Дәрігерлер протездердің материалдары да сан алуан болатынын айтады. Мәселен, ең берігі әрі ұзақ уақытқа шыдайтыны керамикадан жасалады дейді. История развития протезов. Протездердің даму тарихына тоқталсақ, жамбасқа салынатын протездің алғашқы нұсқасы 21 мм болатын. Яғни шағын көлеміне байланысты оның сүйкелу көрсеткіші төмендеп қолданыс мерзімі ұзаратын. Десе де, кем тұсы да бар еді. Яғни шағын протез орнатылған орнынан шығып кететін. Кейін бұл олқылықты жою үшін 28 диаметрлі үлкендеу протездер қолданыла бастады. Әрі олар керамикадан жасалды. Яғни қазір көпке шыдайтын сапалы протездер бар десек болады. Сапалы протезді кейіпкеріміз Айман Молдабекова күтіп жүр. Айтуынша, қазір Германия секілді Еуропа елдерінде жеңіл әрі кибер модель үшін маңыздысы сәнді протездер прототиптері жасалып жатыр екен. Наука в этом плане очень сильно развивается. Протездерді әзірлеу саласында ғылым жақсы дамып келеді, десе де қазіргі бағалар сапасына сай келмейді деп айта аламын. Бірақ болашақта бұл бағыт кең қанат жайып, протез қолжетімді әрі технологиялық тұрғыда озық болады деген ойдамын. Айта кетейік, отандық өнертапқыштардың жасайтын протездері 2000 ақш доллары тұрады. Әрине, бұл жерде қолдың зақымдану, жаралану деңгейі және бұлшықеттің сезімталдығы адамның жұмыс орны сияқты факторларда аппарат құнына өз әсерін тигізетіні жасырын емес. Ал шетелде жасалатын бионикалық протез қол қазір 30 000 доллар, тіпті одан да жоғары бағаға сатылады.
Озық технологиялар және отандық ғалымдардың идеяларын насихаттауға арналған ғылым бағдарламасы осымен тәмам. Сіздермен болған Жұрағат Баман.